Бүлдіршімізді бесікке салып алайық. Кән, бесікке салатын екі апамыз қайда? Бесіктің екі жағына көрпеше төсесеңіздер. Бесікке салатын апаларымыз. Рахмет, ой, тамаша. Міне, арнайы насихат сөздеріңізді, мінекей, Ахметжанды сценариймен көрінісіне шығарып жатырмыз, ағайын. Енді апаларымыз келсін, қане. Апалар бар ма, бесікке салатын апаларымыз? Қане, келіңіздер. Иә.